Мен Сайрам ауданында тұрамын. Сайрам ауданында ішкі саясатпен барлық неде бар ғой. Анау имамдарды карантиннің алдында мектептерге кіргізіп, анау ваххабизм, терроризмге қарсы уағыз айтыңдар деп мекемелерге кіргізіп, біздің Сайрам ауданында өзбек ағайындар бар. Жартысы өзбек ағайындар. Мектеп арладым. Қазақ ағайындар мектебіне бардым, өзбек ағайындар мектебіне бардым. Сонда біздің қазақ ағайындардың мектебіне барғанда анау экстремизм, терроризм туралы айтып аламын да, бір 5-6 минутымды енді арнаймын енді. Мына қазақи неге арнаймын, әдейі. Қайта-қайта келе бермейміз ғой деп. Сөйтемде сұраймын оқушылардан. Күніге таңертең әкесінің аяқ киімін тазалап қоятын оқушы бар ма? Сөйтсем әйтеуір Құдайға шүкір, әр мектептен бір оқушы шығады әйтеуір. Әке-шешесінің аяқ киімін тазалап қоятын бір оқушы бар екен. Құдайға шүкір. Енді ана өзбек ағайындардың да мектебін аралаймын ба енді? Ол кісілердің мектебіне барған кезде әке-шесінің аяқ киімін күніге тазалайтын оқушы бар ма десем, жартысынан көбі көтереді ғой дейді. Сосын сұрадым, кім үйретті? Мектептен мұғалімдерің ба? Жоқ, анам үйретті дейді. Анамыз үйретті дейді. Әкелердің аяқ киімін тазалап қойыңдар дейді. Сендер бағып жатыр ғой. Киімдеріңді әперіп жатыр, мына етті әкеп беріп жатыр, мынауыңды әкеп беріп жатыр, мынауыңды әкеп беріп жатыр, мынауыңды. Мектебіңнің сумкаңды әперіп жатыр. Шаршап шалдым. Аяқ киімін тазалап қойды. Күніге тазалап қоямыз дейді. Сонда әкеміз үйден шығып жатқан кезде, мына кім тазалап қойды? Мына балаң, мына қызың деген кезде анау әке үйден қандай көңіл күймен шығады, айтыңыздаршы. Қандай көңіл күймен шығады? Сол қазақ мектептеріне барғанда оқушыларға айтамын да, сендер енді әке-шешелерің аяқ киімін тазалауға уақыттарың жоқ қой енді, өйткені мектептен шыға салысымен кешке дейін ақша тауып, көмірдің ақшасын төлеуің керексің, светтің ақшасын төлеуің керексің, соғымның ақшасын төлеуің керексің, киімнің ақшасын төлеуің оңай емес қой. Сендерге енді кешке дейін жұмыс істеп шаршап кетіп құлайсыңдар да, азында әкеңнің, анаңның дайындап қойған тамағын шығып, сабаққа кетіп қаласыңдар ғой десем, жоқ ол. Кім төлейді свет десем, әкем. Киіміңді ше, әкем. Ана телефоның ше, әкем. Тамағың ше, әкем. Сол әкеңнің аяқ киімін тазалап қойға жарамайсың ба сен? Қандай оқушысың сен? Сол әкеңнің, анаңның аяқ киімін тазалап қойға жарамайсың ба? Бүкіл нәрсеңді әперіп отқан.